Сөйтіп Ибрахим алейхиссалам. Пайғамбарымыздың өмірінде болмаған, пайғамбарымыздың көңілі ешқашан бұндай нәрсені сұрамаған жағы ниеті. Бірақ Ибрахим мен Мұсада сондай бір жағдай болған, сұраған. Мысалы, «Ва из қола Ибрахиму», сол кезде Ибрахим айтты дейді. Раббысына жалбарынып жатып. «Робби, әрине кайфа тухил маута?» «Я Раббым, өлілерді қалай тірілтесің? Көрсетші маған?» Бұндай сұрақтың негізі жаңағы, мысалы айтайық, бір әдеп деген нәрсе болады ғой. Сіз ба? Сол әдепті үйретеді Алла Тағала оған. Қола, әуелем тумин? Сен сонда иман келтірмегенсің бе әлі? Қараңыздар, қандай мәселе? Сұрақ қандай мағынада қойылады да? Яғни өлілерді қайта тірілтетіндігіме, құдіретті екендігіме деген мағынада. Иманның сол тармағын айтып отыр да Алла Тағала. Көрдіңіз ба? Сонда Ибрахим, бәле! Жоқ Раббым, әрине имандамын. Қараңыздар. Валакин татмаинна қалби. Мен нау, сол мазалап жүрген нәрсем, сұрағымның несін көріп, жүрегім, нажақ көңілім тыныштық тапса ғой дегенім ғой дейді. Қараңыздар қандай мәселе. Көңілім тыныштық тапса екен, сол мақсатта сұрағанмын Раббым деп. Онда бұл үшін жұмыс істейсің дейді Алла Тағала. Қараңыздар қандай мәселе. Қола фахуз арбағата минат тойри. Төрт құсты қолыңа ұстап ал. Төрт құс, төрт. Жаңа тафсир кітаптарында кептер, тауыс деген қарға, сол жаңа сосын да тауық. Осы төрт құсты ұстап алады Ибрахим алейхиссалам. Сосын көрсетеді, әрбір нәрсеге еңбек етілу керек. Налардың бәрін бауыздап, бөлшектеп таста дейді. Бауыздайды, бөлшектеп тастайды, араластырып таста дейді. Араластырып, сосын бірнеше таулар тұрады айналасында. Сосын әрбір таудың үстіне жаңағы әрбір уыстан таста дейді. Қараңыздар қандай мәселе. Сумма жағал аля кулли жабалин мин хунна жузъан. Әрбір таудың үстіне барып бір бөлігін таста дейді. Сөйтіп тастады, жаңағы бастары ғана қалған ғой қолында. Төрт бас ұстап тұрады. Тауықтың, тауыстың, жаңа кептердің, қарғаның. Нажақ жоқ, түсіндіңіз ба? Сумма дұғуғын. Сөйтіп анау ортасына келіп, жерге келіп қайтадан. Енді шақыр дейді. Жа, құстарды шақырады. Я атина кәсағы, я. Ұмтылып келе қалады. Қолына жиналған ғой, жаңа төрт құс қайтадан. Қараңыздар қандай. Вағлам, біл, ей Ибрахим. Әнналлаха азизун хаким. Аллах Тағаланың бүкіл нәрсеге күші жететіндігін және бүкіл нәрсені білетіндігін дейді. Қараңыз қандай нәрселер болған. Бұл да белгілер. Көзбен көрген белгілер да. Қараңыз қандай мәселе.